Алматы қаласының елдің жалпы ішкі өнімдегі өзіндік үлесі 20% құрады. Бұл туралы бүгін қала әкімі Ахметжан Есімов елордада өткен брифингте мәлімдеді. Әкімнің айтуынша, шаһар білім және көлік саласында едәуір жетістіктерге жетті. Елдің өзінде білім беруге бөлінетін қаржы көлемі 71,7 миллиард теңгеге жетті. Ал соңғы 5 жылда қалада 14 жол, көлік жол айрығы 165 шақырым жаңа жол салынды және 1300 шақырым жол қайта жөндеуден өтті. Ахметжан Есімов айтуынша алдағы уақытта тағы да 4 жол айрығының құрылысы жүреді. Бұл қаладағы кептелістің кемеуіне септігін тигізуі тиіс. Сондай-ақ миллионнан астам халқы бар алып шаһар Алматыда баспанамен қамтуға да баса назар аударылуда. Ағымдағы жылы мұнда 1,300,000 шаршы метр баспана пайдалануға берілмек. Сонымен қатар әкім Алматының универсиада мен қысқы олимпиада ойындарын қабылдауға дайындық жұмыстары жөнінде де айтып өтті. Универсиадаға біз 2 спорт сарайы мен атлетикалық қалашық саламыз. Ол қалашықты кейінбіз пәтер ретінде сатамыз. Яғни қысқы олимпиадаға бізге тек шаңғы бобслей трассасын салу ғана қалды. Басқа барлық қажетті нысандар Алматыда бар. Азияданың арқасында біз Шымбұлақ, Медеу мұзайдын жөндеуден өткізіп жаңа спорттық нысандарды салдық. Сондықтан біздің ойымызша олимпиаданы өткізу тек табыс әкеледі.